Сәлематсыздар ма оқушылар? Қазақ тілі сабағы. Сабақтың тақырыбы етістік. Бүгінгі сабақта мәтіндердің ішінен етістіктерді таба аласың, етістіктердің синонимдерін табатын боласың. 15-ші жаттығуға қарайық. Мәтінді түсініп оқы. Мақта аса бағалы өсімдік. Одан талшық алынады. Мақта құнарлы топырақты және ылғалды ұнатады. Ол суармалы жерде өсіріледі. Піскен кезде қауашағы ашылады. Одан үлпілдеген ақ мақта көрінеді. Оқушылар, қарайықшы, бұл мәтіннің құрылымын анықтайықшы. Кәнекей, мәтін бізде неше сөйлемнен тұрады екен? 6 сөйлемнен тұрады екен. Бұл қалай ойлайсыздар? Бұл әңгімелеу мәтіні ме, әлде сипаттау мәтіні ме? Бұл, оқушылар, дұрыс айтасыздар, бұл сипаттау мәтіні. Жақсы. Енді өздерін осы мәтінге сәйкес кәнекей сұрақ ойлап көріңдерші кәнекей. Қандай бір-біріңізге сұрақ қоюға болады? Мақта қандай өсімдік, иә? Мақта қай жерлерде өсіріледі? Піскен кезде қандай өзгеріс болады, иә? Және тағы да басқа сұрақтар қоюға болады. Келесі 16-ші жаттығуға қарай жұмбақты көркем жазып шешуін тап. Төбеден төнеді, тамшысын төгеді. Сол кезде ой қаулап, бәйшешек ойнеді. Қалай ойлайсыздар? Жұмбақтың жауабы не? Дұрыс, жаңбыр. Енді жұмбақтағы етістіктердің астын сызайық. Олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын анықта. Бірінші кәнекей етістіктерді табайық. Төнеді. Не істейді төнеді? Қандай сөзбен байланысып тұр? Қайдан төнеді? Төбеден төнеді, иә? Келесі, не істейді? Төгеді. Несін төгеді? Тамшысын төгеді. Тамшысын деген сөзбен байланысып тұр екен. Сол кезде ой қаулап, не істеп қаулап? Не ой қаулап? Бәйшешек ойнеді. Не істейді? Ойнеді. Не ойнеді? Бәйшешек деген сөзбен байланысып тұр екен. Жақсы, оқушылар. Келесі 17-ші жаттығу оқы. Сыйлау, кездесу, ұялу, үркіту. Енді сөздіктен осы етістіктердің синонимдерін тап. Кәнекей көрейік. Сыйлау, құрметтеу. Кездесу, жолығу. Ұялу, қысылу. Үркіту, қорқыту. Оқушылар, синоним дегеніміз не? Кәне есімізге түсірейікші. Синоним дегеніміз жазылуы әртүрлі, бірақ мағыналары бір-біріне жуық сөздер. Келесі жаттығуға қарайық, 18-ші жаттығу. Сұрақтардың орнына қажетті сөзді қойып көшіріп жаз. Кәнекей, кім інісін киіндірді? Айгүл інісін киіндірді. Кім өзі киінді? Арнұр өзі киінді. Жақсы. Енді кәнекей қарайықшы. Киіндірді етістігі қай кезде қолданылады? Және киінді етістігі ше кәнекей көрейік. Яғни, егер біреу киіндірсе, онда киіндірді дейміз, иә? Ал егер өзіміз егер киінетін болсақ, онда киінді дейміз, иә? Жақсы. Ал сіздер оқушылар өздерің кішкентайларға қандай қамқорлық жасайсыздар? Яғни бәріміздегі кішіге қамқор боламыз, иә? Келесі жаттығуға қарайық, тапсырма 19-ші жаттығу. Мұқият тыңдаймыз. Сыныпта оқушылар ауаның қасиеті тақырыбында тәжірибе жүргізді. 3 майшамды жағып үстел үстіне қойды. Оның біреуін жарты литрлік банкамен, екіншісін 2 литрлік банкамен жапты. Үшіншісін ашық қалдырды. Сен қалай ойлайсың? Алдымен қай майшам сөнеді? Оның себебі неде? Міне мен сіздерге суретке 3 майшам қойдым. Біреуі ашық тұр, біреуі 3 литрлік банкамен жабық тұр, біреуі
яғни жарты литрлік банкамен жауыптыр. Әрине оқушылар, ең бірінші жарты литрлік банкамен жауып тұрғаны майшам сөнеді. Содан кейін 3 литрлік банкадағы майшам сөнеді, ал ашық тұрған майшам ол соңына дейін жанып, біткенше дейін жанып тұрады. Неге? Қалай ойлайсыздар? Себебі ол ауаға байланысты. Көрдіңіздер, жарты литрлік банкадағы ауа онда аз. Сондықтан да ауа біткеннен кейін ондағы ол тез нестейді, сөніп қалады. Содан кейін 3 литрлік банка, яғни оның да ішіндегі ауа біткеннен кейін ол да сөнеді. Түсінікті ғой, оқушылар? Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.